астана уақыты бойынша сағат 9:00 біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде мен Жанар Мендігерей. Елордаға қарап бой түзеген Сырдың бас қаласында соңғы 3-4 жыл бедерінде 11 шағын аудан бой көтеріп, 7000-ға жуық отбасы жаңа пәтерге ие болды. Қызылорда Жезқазған тас жолының бойынан Бәйтерек ықшамы ашылып, 6600 адамға инженерлік инфрақұрылымды толықтай жүргізілген жер телімі табысталды. Енді алдағы 5 жылдықта Қызылорда қаласының шекарасы ұлғайтылып, көптеген әлеуметтік нысандар бой көтермек. Осы ретте облыс орталығының бас жоспарына бірқатар өзгерістер енгізіледі. Бүгінде облыс орталығының аумағы солтүстік бөлігіне қарай ұлғая бастаған. Бас жоспардың алғашқы кезеңінде 11 мың гектар болса, қазір ол 20 мың гектарға шамаласады. Оған қоса жеке тұрғын үй салу үшін 60 мыңға жуық адам кезекте тұр. Осы орайда енгізілуі тиіс өзгерістер жергілікті мәслихаттарда талқыланғаннан кейін үкімет назарына ұсынылмақ. Қызылорда қаласының тұрғындарын 294 мыңнан асып 300 мыңға жақындап келе жатыр. Соған байланысты Қызылорда Жезқазған бағытында жеке тұрғын үй құрылысына арналған жаңа Бәйтерек аймағы ашылған болатын. Және де Сырдария өзенінің сол жағалауын игеру жұмыстары қарқынды жүріп келе жатыр. Негізгі өзгерістер ол Қызылжарма ауылдық округі мен Тасбөгет кентінің түбегейлі жоспарлау жасалып жатыр. Сонымен қатар көптен жол, ауысу және жарық мәселесі көтеріліп келген Сабалақ саяжай кешенін қала аумағына енгізу жоспарланып отыр. Аталған жер телімдері облыс орталығы құрамына енсе, тиісті қаржы бөлініп, инженерлік инфрақұрылымын дамытуға мүмкіндік туады дейді мамандар. Ең басты жаңалық қала маңынан үрмелі су тоспасы салынып, шаһарды көгалдандыру, экологиялық мәселелерді шешу жолдары айқындалды. Бас жоспарға сәйкес Сырдарияның сол жағалауын игеру жұмыстары кешенді түрде қолға алынды. Қазірдің өзінде мұнда музей, рухани жаңғыру орталығы, жастар сарайы, университет және 18 көпқабатты тұрғын үйдің құрылысы жүріп жатыр. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтмамбетов, Қызылорда, Хабар 24. Ақтөбеде кірпіш тапшы. Құрылыс науқаны қызып тұрғанда өңірдегі зауыттар қажетті көлемде тауар өндіруге қауқарсыз болып отыр. Тағы бір кірпіш зауыты ағымдағы жылдың күз айларында іске қосылуы тиіс. Ол айына 10 миллион дана кірпіш жасайтын болады. Сонда ғана қарқынды жүріп жатқан құрылыс алаңдары қажетті өніммен толығымен қамтылады. Ал әзірге мамандар кейбір нысандарды құрамалы бетон қабырғалар мен экоблоктардан тұрғызуға мәжбүр. Айта кету керек, Ақтөбе болса құрылысы қарқыны бойынша елімізде алда келе жатқан өңірлердің бірі. Биыл 800 мың шаршы метр баспана қолданысқа берілуі тиіс. Ақтөбе құрылыс бөлімі мен жаңа зауыттың әрқайсымен жеке график жасап, біз қай фирмаға қанша кірпіш беру керек екен, өзіміз графикпен бөліп отырып. Ресей Федерациясынан алып жатқандар бар, Семипалатинский зауыт бар, коммерческий объектілер соңынан алып жатыр. Шығыс Қазақстан облысында алдағы 3 жыл ішінде алыстағы ауыл аймақтың 97% таза ауыз сумен қамтылады. Сала басшыларының мәлімдеуінше бұл мақсатқа 103 миллиард теңгеден астам қаражат қарастырылған. Мәселен, қазір Көкпекті ауданының 4-1 ауылында қызу жұмыс жүріп жатыр. Ақбұлақ бағдарламасы шеңберінде 2 ауылдың су құбыры жөнделуде. Ал Бастаушы және Теректі ауылдарында су құбыры желісінің құрылысы басталды. 200-ге тарта түтіні бар теректіліктер талай жылдан бері ащы су ішіп, тіршілік нәрінің тапшылығын тартып келген еді. Енді міне 40 метрлік тереңдіктен шыққан таза су 11 шақырымды құбырмен үйдің жанына дейін жеткізіледі. Көптен күткен бұл құрылысқа 300 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінген. Қазақстанның магистраль жолдың бәрі 7 шақырым бітті. Қазір міне енді 171 үйге су кіру керек, соның қазір 90 үйге су кіргізілді. Бұлар енді өздерінің жоспарынан озып келе жатыр, но осы тамыз айының 4-ші декадасына таман бітіреміз деп отыр. Осы Ақтөбе облысында нұрлы жол бағдарламасы аясында жаңа 17 мектеп салынады. Ал жергілікті бюджет есебінен тағы 9 білім ордасы бой көтереді. Бұл мақсатқа биыл 11 миллиард теңге қаржы бөлінген. Ал өңірдегі оқу мекемелерінде күрделі жөндеуден өткізуге 1,5 миллиард теңге қарастырылған. Бірінші кезекте ескірген шатырлар жаңартылып, жылыту жүйесі жөнге келтіріледі. 1 қыркүйекке дейін 7 жаңа мектеп қолданысқа беріледі. Ал жыл соңына дейін тағы 6 білім мекемесінің құрылысы аяқталады. Облыс бойынша 2 авариялы мектеп бар. Ол Мұғаджар ауданында биылғы жылы жабылады деп жоспарлап отырмыз. Сол сияқты 23 кезеңді мектеп бар. Оның 14-і биылғы жылы жабылады. 19-шы жыл тағы да 6 мектептің құрылысы басталады. Жалпы оның 3-і Ақтөбе қаласында, қалғаны аудан орталықтарында.
Маңғыстау облысындағы Шерғала шайыр жыңғылды сүрлеуіне тұңғыш рет асфальт төселіп жатыр. Аймақ басшысы көтерген игі бастама өлке туризмнің дамуына тың серпін бермек. Себебі осы жол саяхатшыларды киелі өңірдің Шерғала тауы, Ақмыш сайы, Қызылғала сынды көрнекті орындарын апарады. Қазір шетпеден шайырға дейінгі дала жолының 10 шақырымы тегістеліп жатыр. Жол құрылысының бірінші кезеңіне 10-ға тарта ауыр техника мен осы шамада жергілікті тұрғын тартылған. Шайырда тұратын Наурызбай Шәуенов бір айдан бері осы жол құрылысының басында жүр. Міндетті жүк көліктеріне бағыт сілтеп, астында кесек тасы көп сүрлеуге төселіп жатқан топырақ жабындының көлемін өлшеу. Ол бұған дейін туған жеріне іргелес, Қызан ауылына асфальт жол салуға араласқан тәжірибелі мамандардың бірі. Осы айдың 10-ында соны бітіріп келдік. Енді бұл жол бұрындары жолымыз нашар болды. Сол себептен енді қазіргі бағыттарымыз асфальт жол деп санап атырмыз. Бұл енді халықтың игілігі үшін бұрынғы жолдағы шоқалақты асфальтпен тегістейміз, нетеміз, ретіне келтіреміз деп, сол үшін халық үшін еңбек етіп отырған жағдайымыз бар. Басқа жерден алған объектілеріміз бітіп, енді қазіргі уақытта су техникалар өшіре келіп, жұмыс үстісіне жүріп жатыр. Шайырлықтар шетпеге жету үшін бір сағаттан аса уақытын жолға жұмсайды. Олар аудан орталығына сауда-саттық жасауға, жұмыс көзін іздеуге, бастысы емхана мен теміржол вокзалы үшін барады. Қиыршық таста дөңгелек қиятын сүрлеумен біз де жүріп өттік. Көлік жылдамдығын 30 шақырымнан асырсаңыз, далада қалуыңыз мүмкін. Арнайы техникалар тізгіндеген құрылысшылар асфальт салу биыл аяқталса, ара қашықтықта 20 минутта еңсеруге болады деп отыр. Мұны естіген ауылдықтардың қуанышында шек жоқ. Тұрған жеріміз бұл қасиетті бір киелі тарихи орын. Біріншіден мынау Ақмыш, Қызылғала, бір жағымыз Шерғала. Бұл енді болашақ біздің туристердің орталығы болатын жер деп есептеймін. Облыс әкімі бір жиналыста шайыр менен шетпенің арасына жыңғылдыға дейін жол салынады деген, осы жол енді биыл шайырға дейін жетсе еңкемі. Біз соған көпке рахмет айтар едік. Маңғыстау ауданындағы үш елді мекен арасын ұзындығы 37 шақырым жол жалғайды. Шетпеден басталатын 17 шақырымда асфальт жабынды бар. Қалып тұрған 20 шақырымына жол салуға облыс бюджетінен 3 миллиардқа жуық қаржы қаралған. Құрылыс сапасын 2000-дай халық тұратын шайыр ауылдық округ әкімдігінің мамандары бақылап отыр. Осы жылдың басында осы жұмыс басталып жатыр. Мына бірінші кезеңі, яғни жолдың астыңғы қабатын дайындау. Бұйыртса осы екінші шартшылықта 10 шақырым жерге осы биылғы жоспар бойынша 10 шақырым жерге асфальт төселеді деген мақсаты бар. Енді шайыр мен жыңғылдың арасында 10 шақырым келесі жылға бұйыртса қарастырылған. Ол да бізді облыс орталығымен байланыстыруға тікелей аудан орталығына айналмай тікелей облыс орталығына шығып кетуге ыңғайлы жолдардың бірі болып есептеледі. Осы сүрлеу Маңғыстаудың табиғаты көркем жерлерінің бірі Ақмыш сайының жанынан өтеді. Жасыл желекке көмкеріліп бұлақ суы сылдырлаған орында жылына жүздеген саяхатшылар аялдайды. Қазір мұнда ауыл кәсіпкері абаттану шараларын жүргізіп, дәмхана қонақ үй салуды көздеп отырмын. Жолда қызмет көрсету кешендерін тұрғызуды жол құрылысымен бірге аяқтау жоспарда бар. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Мирас Нарымбет, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Семейдің жылу орталықтарында алдағы қыс маусымына әзірлік күшейді. Қазандықтарда жабдықтарды жөндеу мен ауыстыру жұмыстары қызу жүріп жатыр. Бүгінде жоспарлы меженің 60% орындалды. Оған 25 техника мен 100-ден астам адам жұмылдырылған. Қазан айына дейін барлық жұмысты толық аяқтау көзделіп отыр. Сонымен қоса бірінші жылу энергетикалық орталығында бұл қазандығы монтаждау жұмысы басталады. Ол қолданысқа енген соң орталықта электр энергиясы өндіріле бастайды. Айта кету керек, қала тұрғындары үшін соңғы 20 жылда жаз мезгілінде алғаш рет ыстық су берілді. Бұл ретте қазандықтарда күн сайын қатты отын жеткізу мәселесі де оңтайлы шешілген. Қазіргі таңда көмір қоры 14 мың тонна. Біз суын да беріп жатырмыз, котелдерді жөндеп жатырмыз. Енді бізде 1 октябрьден бастап халыққа біз мектептерге, больницаларға, социальный объекттерге жылумен жылу беруіміз керек. Жылуды қазір біз ыстық су беріп тұрған котельниміз жылуға қосылып кетеді, істеп тұрған нәрселер. Ал істемей тұрған котельнилерді 1 октябрьден сентябрьдің 20-сынан кейін қосамыз да халыққа 1 октябрьді жылуында, ыстық суында Семей қаласына түгелімен береміз. Оған ешқандай кедергі жоқ.
Мьянмада толассыз жаумен суу тасқыны салдарынан 50 мыңнан астам адам үйлерін тастап қауіпсіз жерге көшті. Көптеген елді мекенді су басып жатыр. Табиғат апатынан елдің орталық өңірлеріндегі күріш алқаптары бүлінді. Жергілікті билік өзен жағасында орналасқан тұрғындарға тез арада көшуге шақырып отыр. Қазір апат аймағында жапа шеккендерге жергілікті мамандармен бірге Біріккен ұлттар ұйымы және Қызыл Крест өкілдері көмектесуде. Ел билігінің мәлімдеуінше табиғат апатынан 100 мыңнан астам адам зардап шегуі мүмкін. Айта кетейік, Мьянмада жаңбырлы маусым жыл сайын орасан шығына келеді. 2015 жылы осындай мезгіл кезінде су тасқынан 100-ден астам адам көз жұмған еді. Грузияда ақш әскерлерін бірлескен обл партнер 2018 оқу жаттығу өтеді. Осыған орай елге америкалық әскерилер келді. Жалпы Грузия бұл бірлескен жаттығуды осымен 4-ші рет өткізіп отыр. Биыл оған 1300 грузин сарбазы мен 1000 америкалық жауынгер және Украина, Франция, Түркия, Армениядан 500-ей әскер қатысады. Шара тамыздың 15-іне дейін созылады. Айта кетейік, Грузия НАТО-ға мүше болу талпынып келеді. Бұл қадамды ақш қолдағанмен Ресей оған үзілді кесілді қарсы. Бұл әскери оқу-жаттығу грузин әріптестерімізбен кәсіптік біліктілігімізді дамытып, ынтымақтастығымызды нығайтуға көмектесетін үлкен мүмкіндік. Екі жақтың да бір-бірінен үйренері көп. Сондықтан бұл шараға қатысатыныма қуаныштымын. Ел жаңалықтарымен жалғастырайық. Еліміздегі әрбір үшінші азамат дауласумен әлек. Мамандардың айтуынша, олардың басым көпшілігі ажырасу, жұбайынан алимент өндіру ісі бойынша сотқа жүгінеді. Мәселен, Жамбыл облысында былтыр 3280, ал осы жылдың 6 айында 1600 неке бұзылған. Осыған орай сот өкілдерімен өңірге белгілі азаматтар қоғамдағы дау-дамайды азайту мақсатында бас қосқан ел ішіндегі дау-дамай деңгейін төмендету мәселелерін талқылады. Олар татуласу сотқа дейін сот кезінде жобасын жүзеге асыруға қатысты өз ойларын ортаға салып, аталған мәселе бойынша ұсыныс тілектерін жеткізді. Сонымен қатар, жиын барысында республика бойынша соттан тыс құрылған татуласу орталықтары мен медиация жайы да сөз болды. Біріншісі үгіт-насихат жүргізу, екіншісі жаңағы орталықтар ашып, олда орталықтарда білікті мамандардың медиаторы бар, ақсақалдары бар, психологтардың көмегімен халыққа тегін кешенді сапалы қызмет көрсету. Үшіншісі билер институтын қайта жаңғырту. Биыл еліміз Әзербайжанға экспорт көлемін арттырды. Тауар айналымының ұлғаюына байланысты Қазақстан Әзербайжанға басты экспорттаушы 10 елдің қатарына еніп отыр. Екі елдің өзара алыс-берісі жайында тілшіміз толықтырып айтсын. Қазақстан мен Әзербайжанның сауда-экономикалық көрсеткіштері жыл сайын артып келеді. Осы екі елдің кеден қызметін мәліметтеріне қарағанда, биылғы жарты жылдықта екі арадағы тауар айналымы 116 миллион долларды құрап, өткен жылмен салыстырғанда әлдеқайда өскен. Былтыр оның көлемі 42 миллион доллар болған. Сарапшылар да Әзербайжан үшін Қазақстанмен экономикалық қатынасының маңыздылығын айтады. Бұған екі елдің транзиттік жобаларының жүзеге асуы тың серпін берді. Я уверен, что она еще больше будет возрастать, потому что... Тауар айналымы әлде арта түсетініне сенімдімін. Өйткені екі елдің де әлеуеті мен ресурстық мүмкіндіктері зор. Қазақстан өзінің тауарларын экспорттау үшін үлкен экономикалық әлеуетке ие. Ол әлем нарығына өзіне жақын аймаққа ғана емес, алыс шетелдерге де бидай, көмір, мұнай, газ, құрылыс материалдарын жеткізіп отыр. Биылғы жарты жылда Қазақстан Әзербайжанға 93,5 миллион доллардың өнімін экспорттады. Нәтижесінде Қазақстанның Әзербайжан импортындағы үлесі 2%-ға жетіп, мемлекеттің негізгі сауда серіктесіне айналып отыр. Әзербайжанна Қазақстан арасында әлеует шынымен де жоғары. Біз екі арадағы тауар айналымын 1 миллиард долларға дейін жеткізе аламыз. Қазақстан Әзербайжан секілді көмірсудегі ресурстарын өндіріп, экспорттайды. Сондықтан бұл мемлекет біз үшін маңызды. Тағы айта кететін жайт, екі елдің іскер топтарының байланысы күшейіп келеді. Қазақстан Әзербайжанға негізінен мұнай, бидай өнімдері мен кондитерлік тауарлар және өндірістік өнімдерді экспорттайды. Әзербайжан да азық-түлік және өндірістік өнімдердің экспортын ұлғайтуда. Келешекте тараптар тауар түрлерін еселей түсуді көздеп отыр. Олардың қатарын дәрі-дәрмек, сусындар және металлургия өнімдері толтыруы мүмкін. Айжан Жұматаева, Шафак Алиева, Айгюн Гасан, Хабар 24, Әзербайжан.
Семейде Шәкәрім Құдайбердіұлының өміріне қатысты жаңа дерек белгілі болды. Абай кітапханасының қызметкерлері тапқан 1914 жылғы ауыл шаруашылығына шолу статистикалық мағлұматтарында ақының дәулеті жайында жазылған. Оның қыстауында 16 адам тұрған және тұрмыс мұқтаждығын тартпаған айтылған. Сондай кітапта мал саны туралы да мәлімет келтіріледі. Атап айтсақ, Шәкәрімге тесілі қой 400 бас шамасында болған. Сирек мағлұмат философ ақынның 160 жылдығы қарсаңында көпшілік назарына ұсынылып отыр. Енді бұл кітаптың сирек қорында тұрғаны, сирек басылымдар қорында тұрған деп бекер айтылып тұрған жоқ. Айтып жатырмыз, бұл кітаптың ешқандай көшірмесі жоқ. Жалғыз дана түп нұсқада өзі, таза өзі сол 1914 жылдағы кітап. Енді қазіргі таңда бұның енді көшірмесін, басқа дүниесін әлі жасап электронды мүмкіндік болса варианттарын, нұсқаларын жасаймыз деген, жасап жатыр, сирек қорындағы жасаймыз деп жатыр. Астананың 20 жылдығына арналған Ұлы Дала еліне саяхат экспедициясының алғашқы сапары аяқталды. Шетелдік блогерлер мен отандық туризм өкілдерінен құралған топ екі аптада Тянь-Шань тауларының 1000 шақырымын жүріп өтті. Құрамында 25 адам бар экспедиция Баянкол аңғарына барып, Хан Тәңірі шыңына шықты. Екі аптада Алматы облысындағы ең әсем жерлермен танысты. Айта кетейік, Ұлы Дала еліне саяхат экспедициясы еліміздің 20 табиғи аймағын 6 бағыт бойынша аралайды. Алда Алтай, Жоңғар алатауы, Сарыарқа, батыс өңір мен Түркістан облыстары бар. Главная цель экспедиции – это довести. Экспедицияның басты мақсаты тұрғындарға еліміздің туризм саласындағы сем жерлерін көрсету. Біз алдағы екі шайда Қазақстанның барлық аймақтарын аралап шығамыз. Өткен елге танымал жерлермен қатар әсемдігі айтылмай жүрген жерлер де бар. Бұл экспедицияның басты мақсаты танымал емес жерлерді көрсету. В течение последующих 2-3 месяцев. Казах туризм. Мен бірінші кезекте қазақ туризмінің керемет екенін айта кеткім келеді. Әсем таулары, көркі көз тартатын көлдері бар. Мұндай табиғат қызметі кеңседе өтетін адамдар үшін естен кетпес әсер сыйлайды. Қазақстанда көрікті жерлердің көп екеніне көзім жетті. Елордада әуесқойлар арасында шағын футболдан 6-шы мәрте өткізілген ел чемпионаты аяқталды. Әр өңірден жиналған аяқ топшылар өзара мықтылық байқасқан бәсекете Қарағандылық биосфера командасы үздікті атанды. Финалдық ойында Кеншілер қаласынан келген ұжым сырбойлық Зенит клубын 2-1 есебімен жеңді. Яғни екінші орында қызылордалық аяқ топшылар иеленсе, үздік үштіктен тағы бір Қарағандылық команда ArcelorMittal мен астаналық Бірлік көрінді. Ұйымдастырушылардың айтуынша жеңімпаздар енді өздері секілді әуесқойлар арасында өтетін Еуропа біріншілігіне қатысады. Айта кетейік, бұл жолғы чемпионатта 32 команда бақ сынады. Осы 4 командамен бастағанбыз. Сол 4 команда биылға бізде Қазақстан бойынша 360 команда бар, Астанада 90 командамыз бар. Мини-Евро деген бар, Европейский мини-футбольный федерация. Соған апарамыз. Чемпионат мираға барады осында. Представитель команды Биосфера. 3 не путевка разыгрывать етеміз. Сондай елорданың шағын футболдан көркемек 2018 атты ішкі лигасында өз мәресіне жетті. Шайға жалғасқан жарыс қорытындысында 5-1 деңгейге бөлінген біріншілік жеңімпаздар анықталды. Айта кетейік, әуесқойлар сайысына биыл бірінші рет Хабар командасы қатысып, ЖК лигасында 3-ші орынды иеленді. Бағы лига деген жарыс бар. Білесіздер, журналистер лигасында өзге де жарыстарда ойнаймыз, бірақ біз үшін кішігірім жаңа бір белесті бағындыру керек болды. Осы жақта барынша ынта жігерімізді ойнап, құрамымызды күшейтейік деп, әуесқойлар лигасына, Астана қалалық лигасына өттік. Д емес, бірден сыға мүмкіндік берді лигасында ойнауға, өйткені бағы лиганың чемпионы есебінде. Және қолдан келгенше ойнадық, көрдіңіздер, ешқандай тәжірибесіз бірінші маусым ойнап, біз Б лигасына жолдама алдық. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.